Енді толығырақ, аурумен арпаласудың орнына арам жолмен ақша тапқан елімізде заңсыз дәрі-дәрмек сатқан 140-қа жуық медицина қызметкері ұсталды. Бұл туралы Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев президент Қасым-Жомарт Тоқаевқа берген есебінде баяндады. Жергілікті әкімдіктердің көмегімен 18 мыңнан астам рейд жүргізіліп, карантин талабын бұзған 4 мыңдай адамға шара қолданылған. Ережені ескермейтіндер әсіресе Алматы мен Ақмола және Түркістан облыстарында көп, дейді министр. Дәрілік заттарды заңсыз сатудың 350-ге жуық факт анықталып, жолы кесілген. Полицейлер 65 мың қораптан астам препаратты, жарты миллион медициналық маска мен өзгеде 36 мыңға жоқ медқұрал жабдықты тәркіледі. Ал министрдің баяндамасын мұқият тыңдаған президент бұдан былай мұндай заңсыздыққа жол бермеуді қадап тапсырды. Оптовые и розничные аптечные сети. Көтерме және бөлшек саудамен айналысатын дәріханаларға жүргізілген тексеру өз нәтижесін беріп жатыр. Заңсыз сауда жойылып, препараттардың бағасы тұрақталды. Сол үшін құқық қорғау органдары рейдтер мен өзге де тексеру жұмыстарын жалғастыруы тиіс. Кінәлілер заңға сәйкес жазаланатын болады. Ерлан Тұрғымбаев қоғамдық тәртіпті сақтау және шектеу шараларын қамтамасыз ету жұмыстары туралы да баяндады. Бұл міндетті атқару үшін күнделікті 13 мың полицей, ұлттық ұланның әскери қызметшілерімен 1000 волонтер жұмыс істеп жүр. 4 облыста 2 санитарлық және 9 блок бекет қойылған. Ал 241 жұқтыру ошағы мен 366 карантиндік нысан қоршауға алынған.